Шығыс Қазақстан облысындағы Үржар ауылында қайта жаңғыртудан өткен батырлар аллеясы ашылды. Мемориалдық кешенде 10 мыңнан астам адамның аты жөні мәрмәр тасқа қашалып жазылған. Бұлар қолына қару алып, қан майданда осы өңірден аттанған жауынгерлер тізімі. Саябақта бейбіт өмірде ел дамуына өлшеусіз үлес қосқан еңбек ерлерінің де аты жөндері назардан тыс қалмаған. Нысанды күрделі жөндеп, қайта жаңғыртуға бюджеттен 60 миллион теңге бөлінген. Батырлар аллеясы болғаннан кейін кезіндегі соғысқа аттанып қайтпай қалған ата-бабаларымыздың бәрінің жаңа тізімдерін түгел арнайы ұмытпастай қылып жаздық. Болашаққа ертең біздің балаларымызға шейін соны көріп, соның ұрпақтары әрбір ана тасты менің атам, менің әкем деп соны сондай бір жүректерінің қуанышыменен, жаңағы бір мақтаныш сезімменен айтып жүретіндей қылып